Быйыл елде 600 мыңнан астам азамат жұмысқа орналастырылды. Қызметкерлердің жалақысын өсіру мен ғылым-білімге қомақты қаржы бөлініп жатыр. Бұл туралы Аманат партиясы фракциясының кеңейтілген отырысына қатысқан үкімет басшысы Әлихан Смайылов айтты. Ол депутаттарға президент жолдауларының орындалу барысын баяндады. Быйыл алғаш рет сайлауда басым дауысқа ие болған партия премьер-министрдің кандидатурасын ұсынған еді. Енді депутаттар таңдаған үкімет басшысы бірінші рет жолдау жүктеген міндеттердің орындалуын фракция отырысында баяндады. Мемлекет басшысының бастамасымен быйыл алғаш рет басым дауыс алған партия премьер-министрдің кандидатурасын ұсынды. Бүгін жаңа саяси маусымның қарсаңында біз тағы бір дәстүрді бастағалы отырмыз. Алғаш рет фракция отырысында президенттің жолдауларының орындалуы жөнінде премьер-министрдің ақпаратын тыңдайтын боламыз. Тапсырмалар қиын кезеңде, сыртқы және ішкі сын-қатерлер жағдайында іске асырылып, қойылған міндет орындалды. Премьер-министр жолдау жайлы сөзін осылай бастады. Оның айтуынша, негізгі салалардың барлығында оң динамика байқалады, халықты, әсіресе жастарды жұмысқа орналастыру қарқынды жүріп жатыр. Жалақы көбейтуге де үлкен мән берілді. 1,2 миллион азаматты қызметкердің жалақысын 2 есеге арттыру міндеті қойылды. Сондықтан біз жыл сайын мұғалімдердің жалақысын 25%-ке, дәрігерлердің жалақысын 30%-ке, орта мерзімдік персоналдың және басқа санаттағы жұмыскерлердің жалақысын 20%-ке артып келеміз. Шамамен 2000-нан астам кәсіпорынмен жұмыс жүргізілді. Нәтижесі бойынша жұмыс берушілер 1 миллионнан астам жұмысшылардың жалақысын 10%-тен 50%-ке дейін арттырды. Ғылым саласында да серпіліс бар. Орта білімді қаржыландыру соңғы 5 жылда 2 триллион теңгеден 4,5 триллион теңгеге дейін өсті. Сондай-ақ жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 369 мектеп салынады. Кезінде қазынадан жымқырылып, кейін елге қайтқан 97 миллиард теңгеге 62 мектеп салынады. Одан бөлек биыл 88 мың гранттың 73 мыңы мектеп түлектеріне берілді. Ертеңнен бастап 380 мыңнан астам студенттің шәкіртақысы өседі. Соңғы 3 жылда бір студентке жұмсалатын қаржы орта есеппен 420 мыңнан 1 миллион теңгеге дейін өсті. 20-шы жылдан бастап жыл сайын жатақханаларда 10 мың орын пайдалануға беріледі. Жатақханалар құрылысын мемлекеттік субсидиялау бағдарламасы шеңберінде қазірдің өзінде 99 жатақхана пайдалануға берілді. Жыл соңына дейін тағы 32-сі ашылады деп жоспарлануда. Жаңа оқу жылынан бастап жоғары оқу орындарының профессор-оқытушылар құрамының жалақысы 20%-ке арттады. Қалың қарашаны тұрмыс күнкөріс мәселесі жиі толғандырады. Осыған орай елде жаңа әлеуметтік кодекс енгізілді. Мұнда еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін қолдау көзделген. Мәселен, бала күтімі кезеңі 1,5 жасқа дейін ұлғайтылды. Ал көп балалы аналардың жәрдемақысы өсті. Бүгінде оны 750 мыңнан астам ана алады. Қыркүйектен бастап бастауыш сынып оқушыларына тегін тамақ беріледі. Оған қоса аз қамтылған отбасыдан шыққан 97 мың баланың балабақшада тегін тамақтану мәселесі шешілді. 2 миллионнан астам зейнеткердің зейнетақысын саралап арттыру жүргізілді. Бүгінде мемлекеттің зейнетақы бағдарламасы бойынша шығыстар 3 триллион теңгеден асады. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес әйелдердің зейнет жасы 28 жылға дейін 61 жас деңгейінде бекітілді. Осыған байланысты зейнетақыға арналған шығыстар 800 миллиард теңгеден астам қосымша соманы құрайды. Президент пәрменімен Абай, Ұлытау және Жетісу облыстары құрылды. Тиісінше бұл өзге өңірдің өгей баласындай болған аймақтардың дамуына үлкен серпін берді. Әкімшілік реформаларда тұрақты түрде жүріп жатыр. Атап айтсақ, үкіметтің 500-ге жуық функциясы орталық мемлекеттік органдарға берілді. Ал жергілікті атқарушы органдардың өкілеттіктері кеңейтілді. На внешнем контуре. Әлемдегі ахуал қоғамға да әсер етіп жатыр. Енді ішкі жағдайымызда тұрақты болуы керек. Сол үшін жолдау жүктеген міндеттерді жүзеге асыру жұмысына сәттілік тілеймін. Үкімет басшысы жолдауда жүктелген тапсырмалар орындалды деп айтуға болады дейді. Ал жүйелі және ұзақ мерзімді міндеттерді іске асыру жалғасып жатыр. Бекзат Аманов, Аружан Шуақбай, Хабар 24.